ғажайып бақ. Баяғы заманда Асан мен Хасен деген екі дос болыпты. Екеуі де кедей екен. Асан өзінің ұлтарақтай жеріне егін егіп, Хасен өзінің малын бағып күндерін көріпті. Екеуінің де әйелдері қайтыс болған екен. Асанның жұбанышы, ай десе ауызы, күн десе көзі бар сұлу қызы болыпты. Хасеннің үміті, ер жетіп қалған ұлы болыпты. Бір жылы қыс аяғы қатты болып, Хасеннің азғантай малы қырылып қалып, Хасен жұтқа ұшырайды. Көзінің жасы көл болып, Хасен досына жылап келеді. Асан, мен сенімен қоштасқалы келдім. Аз ғана малым қырылып қалды, енді аштан өлетін халін ойлап, қайыр сұрап, тентіріп кетемін де дейді. Бұл сөзді естігенде Асанның да көңілі босап, Хасен досын құшақтап тұрып, біз екеуміз дос емес пе едік, мал жанымыз бір емес пе еді. Менің егіндік жерімнің жартысы сенікі болсын. Қолыңа кеппен алып, тіршілігіңді қыл дейді. Сол күннен бастап, Хасен егін егіп, тіршілігін жасайды. Солай арада біраз жылдар өтеді. Хасен өзінің егінін егіп жүріп, кеппенінің шыңқылдап темірге тигенін байқап қалады. Бұл не ғажап екен деп сол жердің тереңдеп қазып жіберсе, іші алтынға толы қара қазан көрінеді. Хасеннің қуанышы қойнына сыймай, қазанның құлағынан сүйрей, досының үйіне қарай жүгіреді. Сүйінші Асан деп айқайлайды Хасен. Бақытты болдың, олжалы болдың. Мен сенің жеріңнен іші толы қазан тауып алдым. Енді кедейліктен құтылатын болдың дейді. Асан оны қуанына қас салады. Ол алтын менің емес, сенікі. Сен оны өз жеріңнен қазып алдың ғой деп жауап береді. Хасен, сен маған жеріңді берген мен, жеріңнің астында қазынасын берген жоқсың ғой дейді. Асан жердің асты үстіндегі қазынаның бәрі, сол жерге маңдай тер төгіп еңбек еткендігі. Алтынды алғысы келмей бұлар екеуі ұзақ дауласады. Ақырында екеуі бір байламға келіп, алтындарды балаларына бермек болады. Бірақ алтынды балалары да алмайды. Енді алтынды кім алу керек деген талас қайта басталады. Таласып-таласып ақыры бір қарияға жүгінбек болады. Талай күн талай түн жүріп екеуі әлгі қарияның үйіне жетеді. Айдалада тұрған қарияның жұпыны қараша үйі бар екен. Қария төрде түсілген жыртық киіздің үстінде отыр екен. Төрт жағында төрт шәкірті болады. Жолаушыларға келген шаруаларыңды айтыңдар дейді. Жолаушылар қарияға өздерінің дауларын айтады. Бұлардың сөздерін тыңдап, қария ұзақ уақыт отырады да, өзінің үлкен шәкіртіне бұрылып, менің орнымда болсаң, мына кісілердің дауын қалай шешер едің деп сұрайды. Жер дүниедегі қазына хандығы хан иеме апарып берер едім деп жауап береді шәкірті. Қария оның жауабын жақтырмай, екінші шәкіртіне сұрайды. Сен қалай шешер едің дейді. Дауласпаңдар, ешкімге керек болмаса, мен өзім алар едім деп жауап береді. Хария бұны да жауабын жақтырмайды, бірақ сыр бермейді. Енді үшінші шәкіртіне сұрайды. Сен айтшы, қалай шешер едің дейді. Үшінші шәкірті, бұл алтынның иесі жоқ, қайтадан жерге көміп тастар едім дейді. Харияның жүзі түңеріп, ең кішкентай шәкіртіне сұрайды. Ал енді сен не дейсің қарағым деп. Артық айтсам, айып етпеңіз ұстазым. Мен бұл алтынды жұмсап, құлазып жатқан далаға саялы бақ егер едім дейді. Арып ашқан кедейлер, кепшіктер сонда тынығып, жемісін жеп, рахатын көрер еді дейді. Осы сөзді естіген ұстазы көзіне жас алып, орнынан тұрып кіші шәкіртін құшақтайды. Жасы кіші болса да, ақылы артықты аға тұт деген осы екен ғой дейді. Сенің билігің әділ балам, алтынды алып қан сарайына бар. Сол жақтан жақсы тұқымдарды сатып алып, өзіңнің айтқан бағыңды өсір дейді. Саған да, мына адал жандарға да, кем-кетік жарлы өмір бақи риза болып алғысын айтып өтер дейді.
жас жігіт алтынды дұрбаға салып жолға шығады. Ұзақ уақыт сапар шегіп, хан ордасына да жетеді. Қаланың қақпасына кіре салысымен ақ, базарға барып, миуа ағашының тұқымын іздейді. Қызыл жасыл матамен әр түрлі заттардан көз алмай, базарды аралап жүргенде арт жағынан керуеннің сылдырлаған қоңырауының дауысымен біреудің айқайлаған ащы дауысы естіледі. Жас жігіт артына жалт қараса, ұзыннан ұзақ керуен келе жатыр екен. Түйеге жүктің орнына, оймен қырда су мен шөлде болатын құс атауын тірідей теңеп алған екен. Олардың аяғын маттастырып байлап тастапты. Құстардың қанаттары қайырылып, жел жырған мамықтар ақша боп тай қалқиды. Түйелер аяңдаған сайын бишара құстар тыпырлап, адамның сай сүрегін сырқыратып шырылдай. Осыны көрген жігіттің жаны ашып шыдай алмай, сығылысқан қалың жұрттың ішінен керуен басына келеді. Әдеппен тағзым етіп, о тақсыр, мына бишара құстарды осынша қинаған кім? Оларды қай жерге апара жатсыздар деп сұрай. Керуен басы, біз хан сарайына бара жатырмыз. Ол құстар ханның қыстық соғымы. Құстар үшін хан бізге 500 ділда береді деп жауап қайтарады. Жігіт, егер мен 1000 ділда берсем, осы бишара құстарды босатып жібересіз бе деп сұрай. Керуен басы жігіттің жұпыны түрін көріп, оның сөзін елемей жүріп кете береді. Жігіт иығындағы дорбасын алып керуен басына алтынын көрсетеді. Керуен басы өз көзіне өз сенбей хайран қалады. Бірақ саудагерлер қызығушы болмай ма? Алтынды көрген соң құстарды босатыңдар деп әмір береді. Бұғанаудан босаған құстар тобымен аспанға көтеріледі. Керуеннен әкеле жатқан құстар өте көп екен. Олар жапырлай ұшқанда күннің көзін бүркеп, қанаттарымен ескен жел дауылға айналады. Жігіт ұшып бара жатқан құсқа ұзақ қарап тұрып, көрінбей ұшып кеткенде бос қалған дорбасын иығына салып ауылына кері қайтты. Ауылына жақындаған сайын көңіліне кірпін түсіп, істеген ісіне өкініп қайғылана бастайды. Біреудің қазынасын ойыма келген нәрсеге жұмсағаным қалай болды? Кем кедейлер үшін бай екем деген өзім емес пе едім? Мені тұқым әкел деп күтіп отырған адамдарға ұстазыма не деймін деп ойлайды. Жігіт өзіне ыза болып, бара-бара қайғысы өтеп, әбден арып ашып, өзіне өлім тілеп жылайды. Жігіт осылай қасіретпен қажып, шаршап қалғып ұйқыға кетеді, ұйықтап жатып түс көреді. Бір бұлбұл ұшып келіп көкірегіне қонып, тамылжыған әсем әнімен былай деп ән салады. Уа күйін пейілді жігіт, сен көп қайғырма, налыма. Еркін құстардың саған берер алқыны болмаса да, сенің жақсылығыңды басқа жолмен қайтарар. Оянып жан жағына қара, көзіңнің жасы тыйылар мекен деді де ұшып кетеді. Жігіт оянып жан жағына қарап таң қалады. Кең далада қаптап қонып отырған құстарды көреді. Құстар жерді аяғымен шоқып қазып, ауыздарындағы дәнді тастап, қанаттарымен топырағын көміп жүр екен. Жігіт қозғалып кеткенде құстардың барлығы аспанға ұшып кетеді. Жігіт жан жағына қараса, құстар қазған әрбір шұңқырдан шыбықтар көктеп шығып жатыр екен. Жапырағы жайқалып үлкен ағашқа айналып жатқанын көреді. Қас қаққанша ағаштың бұтағына жайнаған гүлдер өсіп, жұпар иіс аңқып кетеді. Содан гүлдер ұшып түседі де, оның орнына қызыл алмалар өсіп шыға келеді. Зәулім алма ағаштарына сан жетер емес. Қас қатар тізіліп тұрған ағаштардың арасынан пісіп тұрған жүзім, бал татыған өрік, көк орай шалғын бәйшешектер көрінеді. Жайқалған ағаштардың жағасында, жолдың екі бойында арықтың суы сылдырлап қағар. Ал ағаш басында бұлбұлдар ән салып ұшып қонып жүреді. Жігіт, өңім бе түсім бе деп сенбей жан жағына қарай береді. Өңімен түсін айыру үшін қатты айқайлап жібергенде, өз дауысының жаңғырығы ғана естіледі. Жайнап тұрған бақ өз орнында тұрады. Өңі екенінің көзі жеткен жігіт, өкпесін қолын алып қарияның үйіне қарай жүгіреді. Жетісімен болған жағдайды баяндап береді. Әңгімені тыңдап болған соң, ұстазы
және үш шәкірті Асан мен Хасен олардың балалары бақты көрмек болады. Жігіт жол көрсетіп оларды баққа етіп әкеледі. Көп кешікпей құлазыған далада ғажайып бақ орнапты деген әңгіме елге тарайды. Ең алдымен өздерінің жорға жүйріктеріне мініп баққа бай манаптар келеді. Бірақ олар бақтың шетіне жетісімен ақ алдарынан жеті құлып салынған темір қақпа дуал пайда болады. Қақпаның өте алмайтынын көз жеткен ақсүйектер ерлерінің үстіне шығып, дуалдың үстіне қолдарын созып алманы жұлып алмақшы болады. Алмаға қолдары тиісімен ақ естерінен тамып жерге құлап түсіп жатады. Бұны көрген бай мырзалар зәрелер ұшып аттарының басын бұрып ауылдарына қаша жөнеледі. Олардың артынан баққа жер-жерден кедейлер келе бастайды. Кем кедейлер жақындағасымен ақ қақпаның құлыпы бұзылып есігі айқара ашылады. Баққа әйел, еркек, кәрі жас сыймай кетеді. Олар бақтың ішінде қыдырып қанша жеміс алып жесе де ағаштың жемістері азаймайды. Күні бойы бақ ішінде шырқырата салған ән, той думан бітпейді. Ымырт түсіп, қараңғы болған кезде алмалар шырқырап нұр шашады, құстар тамылжытып ән шырқайды. Қызық думан басылып, жарлы кедейлер қош иісті көк шалғынды төсеніп, өмірлерінде алғаш рет рахатқа бөленіп, тәтті ұйқыға кенеледі.